10 секунд остается. Сдается! Делает прием. Ай, тамаша. Ой, какой красивый бросок. Снова американо. О, закрывает треугольник сейчас. Азамат Вахитов. И захватывает ногу сейчас. И стучит. Я думаю, здесь сейчас будет... Қайырлы кеш, ханымдар мен мырзалар, қадірменді спорт сүйер қауым, әдеттегідей намат рестлинг күрес кешіне баршаларыңызға қош келдіңіздер дейміз. Приветствуем вас, друзья, и добро пожаловать на очередной выпуск Nomad Wrestling. Каждый участник сегодня нацелен сделать еще один шаг к главному призу, и этот путь будет нелегким. Здесь побеждают только сильнейшие, доказывая свое мастерство. Құрметті қандар мен мырзалар, бүгінгі турниріміздің басты қолдаушысы, Қазақ спортының жанашыры, парламент мәжілісінің депутаты, Республика партиясының төрағасы Қожаназаров Айдарбек Асанұлына ерекше өз алғысымызды білдіреміз. Также, друзья, позвольте представить нашего надежного партнера. Это ресторан «Шафран». Это место, где встречаются гастрономические традиции и высокие кулинарные искусства. «Шафран» не просто ресторан, а символ изысканности и гостеприимства. Итак, уважаемые друзья, дорогие зрители, и прежде чем первая пара борцов появится на арене, позвольте представить судейский корпус. Главный судья Гран-при Дабыл Абдулла. Рефери Дамир Садыков, Тамерлан Ахтанов, Ансар Мелс и Бимухан Мирлен. Комментаторы Айбек Сайлау и Дидар Сарбас. Врач турнира Асхат Зурхарнаюлы. Официальные лица готовы, спортсмены готовы. Сегодня вас ждет огненный выпуск. Сонымен құрметті ханымдар мен мырзалар, бүгінгі айқастар ұзақ естеріңізде қалатынына біз сенімдіміз. Олай болса, алғашқы жұпты кілемімізге шақырамыз. Қызыл бұрышта қарсы алыңыздар. Олжас Сарлыбай! Всем ассаламу алейкум. С вами Дидар Мухаммедгалиев и... Мен Айбек Сайлау, және бүгінгі Nomad Wrestling'тің кезекті шығарылымына қош келдіңіздер. Бұл алғашқы шығарылымда керемет жеңіске жеткен грек-рим күресінің нағыз майталманы. Шын мәнісінде Олжас жақсы өнер көрсеткен болатын. Олжас Сарлыбай сейчас является чемпионом Казахстана по греко-римской борьбе в весовой категории до 130 килограмм, мастер спорта. И он своей физической силой, я думаю, может составить многим сегодня проблему. Және оның қарсыласы көк бұрышқа қарсы алыңыздар. Алик Домнич! ММА және грек-рим күресі. Міне қызық күрес болады, себебі Алик Домнич 100 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсетеді, және бойы 1.88, жасы 24-те, Олжас Сарлыбайдың жасы 27-де, салмағы 120 келі, бойы 1.91. Қызылорда және Павлодар арасындағы жекпе-жек деп айтуға болады шығар. Спорт шебері грек-рим күресінен 2 дүркін Қазақстан чемпионы, Азия ойындарының жеңімпазы және Азия ойынның жүлдегері Олжас Сарлыбай. Алғашқы жекпе-жегінде Мағжан Маратқан грэпплингтің өкілін дәл осы кілемде жеңген болады. Да, если вы видели первую схватку Алика Домнича, я думаю, вы его запомнили. Олжас соперник, как и все топовые, считаю. Уже по габаритам побольше, я, если не ошибаюсь, 117 килограмм. Буду искать досрочную победу в любом случае, потому что не хочется с ним 3 раунда возиться, потом будет большой риск. Сонымен бүгінгі бөлімнің алғашқы айқасы, олай болса палуандармен таныс болыңыздар. Қызыл бұрыштан Қазақстанның және Азияның грек-рим күресінен чемпионы, әлем чемпионаттарының жүлдегері, 117 келі салмақтағы бұл спортшының күш қуаты мен тәжірибесі кез келген қарсыласты жеңуге жеткілікті. Қарсы алыңыздар, Олжас Сарлыбай!
Және оның қарсыласы кілемнің көк бұрышында Қазақстан және Азияның ММА чемпионы, 2 дүркін әлем чемпионаттарының жүлдегері. 90 келі салмақтағы бұл спортшы өз мансабында көптеген сенсацияны жеңістерге қол жеткізген. Бүгінгі күнде ол тек жеңіске бағытталды. Қарсы алыңыздар, Алик Домниш! Рефери Дамир Садыров. Иә, Рауан Дулат қазір көрдіңіздер қалай эмоционалды түрде таныстырды, және ол эмоцияны шығарған менің ойымша Алик Домничтің бет әлпеті. Яғни бұл жауынгердің жекпе-жекке деген ойы өте керемет. Ал қазір бас төреші гонгты бергеннен кейін біз бастайтын боламыз. Абдулла. Барлық назар өздеріңізде. Иә, Бірінші раунд. Да, и вот он, первый раунд, первые схватки. Жалпы енді ережені де түсіндіріп кеткеніміз дұрыс шығар. Көп болды көрермендер тамашалап жүргенде. Қазір 5 минуттан 2 раунд. Сол 5 минуттың ішінде қазір қай жауынгер қылқындыру әдісі немесе ауырту әдісі әйтеуір бір қарсыласының жеңілдім деген дауысы шықпайынша. До сдачи первые 2 раунда, и если не было сабмишена в первых 2 раундах, то назначается экстра раунд до первого активного действия. Да, сейчас всем своим весом давит Олжас Сырлыбай. Естеріңізде болса, 2011 жылы Қазақстан барысы турнирі басталған кезде қазақ күресіне үміткер көп спортшы қатысқан болатын. Сол сізде грек-рим күресінен, еркін күресінен, самбодан біраз спортшылар қатысқан болатын. Соңына келгенде ережеге сәйкес жеңіске жеткен қазақ күресінің балуандары атанып шыға келді. Ал бүгін енді қыш атасын танымас деген үздіктердің үздігі қай күрестері ең мықты екенін анықтау мақсатында жасалып жатқан Мақсат Кекеновтың бұл бастамасы қалай өрбір екенін біз көре жатамыз, бірақ осыған дейін қаншама мықты балуандарды көрдік. Да, и вот Алик Домниш сейчас очень активен даже снизу. Но и Олжас Сырлыбай сейчас прям всем весом давит, делает максимально некомфортную позицию для Алика. Осыған дейінгі жекпе-жекте де байқасаңыздар, осы шынтақты жақтың астына тіреу арқылы Олжас Сырлыбай өте керемет өнер көрсеткен болатын. Ең әлсіз тұстары болып жатқаны бразилиялық джиу-джитсудан спортшыларына аяғын беріп қойса болды, бірден аяққа ауырту әдісі. Да, пытался только что закинуть. Треугольник сейчас пытается закрыть Алик. Снова треугольник в исполнении Алика Домнича. И получится ли у него? Вытягивает также руку. Сейчас плотнее закрывает треугольник Алик Домнич. И стучит Олжас Сырлыбай. Вторая победа Алика Домнича треугольником. Да. Үшбұрыш әдісі бұл құлып жабылса ашылмайды екен. Көрдіңіздер ғой. Да, да. Разница веса здесь тоже не повлияла никак. Олжас Сырлыбай сейчас немножко отдышался. Да, действительно, очень быстро, молниеносно закрыл треугольник Алик. Тем самым одерживает победу, вторую победу на этом турнире. Сонымен қандар мен мырзалар, бұл айқас бірінші раунд, 2 минут 3 секундында тоқтатылды. Трианг чоук әдісімен жеңіске жеткен алаңның көк бұрышы Алик Домнич! Моим соперникам стоит быть готовым ко мне. Я, допустим, считаю каждого борца здесь очень сильным. Никого не хочу недооценивать. Но и переоценивать тоже не буду. Потому что я в себе уверен, я приехал за победами. В любом случае я сделаю все для победы. Алик, поздравляю тебя с этой победой. Все знают, ты являешься 4-кратным чемпионом Казахстана по ММА, чемпионом Азии, призером 2-кратным чемпионата мира по ММА. И вот только неделю назад ты выступил, просто пошел по грэпплингу, UAV и стал чемпионом Казахстана. И когда я тебя позвонил и пригласил участвовать вот на Номад в рестлинге, ты сразу же сказал, я готов, без никакой подготовки. В целом, что ты сегодня ощущаешь? Ты сейчас столкнулся с сильнейшим борцом из греко-римской борьбы. Он является чемпионом Казахстана весовой категории до 133 килограмм. И мы видели, как он просто выиграл нашего тоже топового грэплера Махжана в предыдущей схватке. На что ты рассчитывал сегодня? Все ли по плану?
Да, все идет по плану, слава богу. Мы создаем причину, а здесь уже победа, сами знаете, сама приходит. Ну, как вы сказали, я пришел на коротком уведомлении. 10:30 ночи позвонили мне, так и так надо завтра прилететь. Я согласился, потому что мы стабильно тренируемся на высоком уровне. Поэтому я не вижу смысла отказываться. Тем более здесь такие ребята. Здесь нету проигравших, потому что здесь мировой уровень, я считаю, даже не Республики Казахстан, а мировой. Ребята все мощнейшие. Здесь может просто кто-то болеет, у кого-то там усталость, мало ли. Ну, победить сильнейший, я думаю, я буду делать все для этого. Кто бы меня недооценил, я убежду их, что кто чемпион здесь. Ну, у тебя ждут внизу очень сильные соперники. Азамат Бахытов, которые там болеют все его как бы поклонники, они думают, что он сегодня заберет. Внизу ждет тебя Алишер Иргали. Он является участником Олимпиады. Вы знаете, он первый номер по вольной борьбе. Что думаете? Ну, это же наоборот. Это же какой уровень, представьте. Если я проиграю, я ничего не теряю. А если выиграю, забираю все. Понимаете? Здесь все просто. Здесь друг другу лица бить не надо. Все просто. Вышел, свое показал, ушел. Все. Спасибо тебе. Желаю победы в следующих схватках. Можешь пока готовиться. Ну, до финала еще мне нужно сделать 2 схватки. Я думаю, это одни из самых серьезных моих схваток будет сейчас. Начнется сейчас самая жара такая, очень интересные схватки. Жалпы осы қарсылас туралы айтып берсеңіз, қалай дайындық болды осы Номад рестлингке? Жалпы келесі кездесулерде, келесі Номад рестлингке қатысуға дайынсыз ба? Әрине, дайындалу керек. Грэплинг бойынша жаңағы волейболларды приемдарын дұрыс түсінбей жатырық. Қай кезде қандай істей алмай жатырық. Жоқ дегенде бір 2-3 ай дайындалу керек. Мен жаңа айтқандай, Руслан Абдыразақов танымал палуандар күресті ғой. Сіз Олжас Сырлыбаев танымалы қазақ еліне. Мен айтам баршаларыңызға 5-6 ай жаттығу жасап, осы жарысқа дайындалсаңыз жеңіске жетеді деп ойлаймын, сендімдімін. Әрине, Алланың қалауымен. Осы Номад рестлинг атыңыздан осындай сыйлық сізге. Друзья, мы выражаем большую благодарность Нурбанк за содействие и партнерство. Нурбанк – это банк с 30-летней историей, предлагающий полный спектр финансовых продуктов и услуг по бизнесу и населению, помогая им реализовывать свои мечты и двигаться к новым высотам. Партнерские отношения, уважение и индивидуальный подход – это ценности, которые для Нурбанк всегда на первом месте. Друзья, ну а мы продолжаем Гран-при Номад Рестлинг. И прямо сейчас на арену добро пожаловать Азамат Бахытов! Ну что, вторая пара сегодняшнего турнира. Первым выходит Азамат Бахытов. Я думаю, он вам всем известен. Думаю, самый знаменитый боец в этом турнире. Ему 31 год, вес составляет 90 килограмм, 180 сантиметров рост. Представляет город Кызылорду.
И боевые единоборства ММА. Мастер спорта международного класса. Проф-рекорд в ММА у него 9-0. Трехкратный чемпион Азии, двухкратный чемпион. Тоже Азии. Да, представляет сегодня ММА, но и он является очень сильным грэплером. Азамат Бахытова любят не только за его красивую борьбу. У него действительно фактурный, сильный. Он выглядит как настоящий казахский батыр. Я думаю, если таких, как Азамат Бахытов, было бы в Казахстане очень много, которые последуют его пути, я думаю, у нас будут, как сказать, борцы мирового уровня. Внимание, на арене встречайте его соперник. Добро пожаловать, Думан Жапаров! И его соперник Думан Жапаров. 28 лет этому спортсмену. Вес составляет 83 килограмма, рост 179. Уроженец города Астана. И представляет он рукопашный бой. Является мастером спорта по рукопашному бою. Чемпион республики, чемпион Кубка республики, чемпион воинских частей по рукопашному бою. Да, в такой эффектной форме он вышел. Енді ограничениялары бар бұл спорт түрінде. Мысалы, грэплингте ограничения жоқ қой. Пятка, скрутка, пятки деген, сосын клюшкалар, көп приемдар ғой енді. Өзімізді енді спортымыз мықты деп ойлаймын, енді өнерін көрсетеміз бұйырса. Внимание, настало время познакомить вас с соперниками. Красный угол. Он двукратный чемпион Азии и мира по ММА. Спортсмен весом 90 килограмм, ровно с высоким уровнем мастерства, который готов показать все, на что он способен. Встречайте, Азамат Бахытов! Синий угол, его соперник он, чемпион Казахстана по рукопашному бою, спортсмен весом 83 килограмм, ровно который превосходно владеет различными боевыми техниками. Поприветствуйте, Думан Жапаров! Мы желаем спортсменам удачи. Ваш рефери на арене Дамир Садыров. Сонымен өте қызықты жекпе-жек болайын деп тұр. Азамат Бахытов және Думан Жапаров арасында өтеді. 28 жасар және 31 жасар қос спортшы. Астана қаласы және қызылордалық спортшы. ММА бұл Азамат Бахытовтың білесіздер 5 дүркін Қазақстан Республикасының жеңімпазы, 9-0 рекордымен, 3 дүркін Азия чемпионы, 2 дүркін Азия жеңімпазы екенін жақсы білеміз. Грэплингтен де мықты екен білеміз Азаматтың. Қазір салмақ дәрежелеріне келетін болсақ, 90 және 83 келі. Қатты бір айырмашылық жоқ. Көрейік. Думан Жапаров барлығы үшін белгісіз спортшы болып тұр. И сразу за спину забирается Азамат Бахытов. Пытался только что. Какой красивый бросок в исполнении Азамата Бахытова. Әдемі адыс. Кеудесін асыра айналдыра лақтырды. Бұл жерде де Азамат Бахытовтың осындай әдістері, амплитудалық өзінен асырып лақтыруы, бұл жарыс көркін қыздыратыны сөзсіз көрермендер арасында да. Да, сейчас забирается full mount. Асықпайды барлығын біліп тұр, саналы түрде жасап жатыр. Да, потихоньку забрался full mount. Да, и выбирается сейчас Думан Жапаров из опасной позиции для себя. Думан жалпы әскерилер арасында қоян қолтық ұрыстың жеңімпазы, Қазақстан кубогының жеңімпазы, Қазақстан чемпионы. Шыңғыс Мұхамбетовтың қол астында жаттығады. Ал Азамат Бахытовтың бұрышында қазір 2 бірдей адам отыр. Екеуі де асықпай салқынғанды біледі Азаматтың әрбір іс-қимылын. Тоже источает уверенность, да, даже и подсказок нету, как будто знают, что Азамат Бахытов в любом случае справится со своим соперником. Хочу напомнить, что Азамат Бахытов в первом раунде выиграл Булата Сакаева, представителя борца вольного стиля, который является мастером спорта международного класса. Выиграл его досрочно в первом раунде.
Да, сейчас Азамат Бахытов в фулл маунте. Ищет варианты для сабмишна. Қолға ауырту әдісін көнеретін емес Думан Жапаров. Ал егер Думан жеңетін болса, онда бір сенсация болатын шығар. Азаматты өйткені жалпы бұл жекпе-жекте емес, жалпы турнир бойынша жеңімпаз дегендей. Да, сейчас есть несколько вариантов у Азамата Бахытова выйти на армбар или, возможно, закрыть треугольник. Сейчас так подтягивает его к себе. В сайд-контроле. Оказывает коленом давление на корпус. Да, вот в таком положении очень сложно дышать. Еще прихватывает голову, закрывает вот эту диафрагму, когда становится тяжело дышать. Изматывает своего соперника сейчас Азамат Бахытов. Және қазір Думан Жапаровтың киімі де демалуға қиын Да. жағдай. Конечно, классно смотрится. О, сейчас выход на Кимуру от Азамата Бахытова. Нет. Әдемі көрінеді, бірақ киіммен күресу екі есе ауыр ғой. Да, тем более в такой, который не предназначена для борьбы. Бірақ әскери адамға оң сол таңдамайды. Да. Қалай болса, солай төбелесуге дайын негізі. Міне бір әдіс. Жоқ, арқасын Забрал спину сейчас Азамат. Будет сейчас пробовать задушить со спины Азамат Бахытов. И слышим, как тяжело дышит сейчас, скорее всего, Думан. Да, закрывает, и будет, наверное, это не удушение, а ущемление. Да, сдается Думан Жапаров. Это даже, наверное, было не удушение, а ущемление челюсти. Очень-очень неприятный прием. Да. Өткен жарыста жалпы әлемдік деңгейде осылай Чимаевтың қарсыласында жағынан қысқанын білеміз. Да, Роберта Уитекера таким же приемом задушил Хамзат Чимаев и прям сломал 2 нижних зуба. Ал көбісі сол жерде жағысынды деп ойлаған екен, негізі тісі сынған екен. Уитекердің оған дейінде тісімен өте көп проблемы были, да. Внимание, друзья, эта схватка была остановлена в первом раунде на 3-й минуте 56-й секунде удушающим приемом Риармейчок. Победу одержал Азамат Бахытов. И вот она, вторая победа Азамата Бахытова в этом турнире, и он становится еще на шаг ближе к 10 миллионам тенге. Азамат бауырым, жеңіс құтты болсын. Бірінші кездесуде еркін күрестің палуаны мықтын жеңіп алдың. Енді қазір осы рукопашникпен атақты палуанмен күрестің. Жалпы ойдағыдай болды ма? Бәрі жақсы, пока чардарға жолықпадым әлі. Өз весіммен жобалас балалар отыр. Келесі жекпе-жектер қызығырақ болады енді дальше. Соларға настрой. Келесі сінде Олег Домнич жаңағы ММА-дің өкілі. Екеуін бір-бірін танисыздар. Жалпы ол да мықты, сен мықтысың. Кім жеңеді деп ойлайсың? Мықты жеңеді только. Көреміз қазір, келесі схваткада. Мен ол жігітті көрген емеспін осы уақытқа дейін. Бірінші рет көріп тұрмын қазір. Рахмет саған. Келесі айналған дайындалыңыз. Вообще у Азамата Бахытова большое будущее в UFC. Если он еще и драться умеет, понимаете? Он выступает в ММА, у него рекорд очень сильный. Многим бойцам UFC, не боюсь сказать, он составит огромную проблему. Думан, поздравляю тебя, что сегодня участвуешь, принял участие. Хочу поблагодарить тебя отдельно. Когда я тебе предложил выступить от армейской рукопашки, ты сразу же принял вызов. В целом, как была подготовка, что ты ожидал от этого турнира? Правильно все ты сделал? Ассалаумағалейкум, кеш жарық. Ең біріншіден әрине осы турнир үшін Маке, сізге рахмет, ұйымдастырған үшін. Көптеген мықты балуандар жиналып өз өнерін көрсетіп жатыр. Енді бұйырғаны енді қалай айтады, ренжісім ештеңе жоқ. Ол спорт. Бүгін сен жеңілдің, ертең жеңдің дегендей ғой. Дайындық менде енді көп болған жоқ. Дайындық мен 2-3 жыл простой болған. Сосын предложение келді сізден. Рукопашный бойдың енді жекпе-жек спорт түрінің абыройын қорғап деп шықтым.
жеңілем деп енді сондай ойымда болған жоқ, өзімді көрсетемін деп. Енді бүгінге дәреже сондай, келесі турнирға өзім дайындаламын деп уәде беремін енді. Осы турнир енді жеңімпаздар сәттілік тілеймін. Пусть определится сильнейший. Рахмет. Оның алдында Думанмен осы жерге келу керек еді. Олжас Абзалиев деген өте мықты палуан, рукопашкадан әлем чемпионы, қазір Найза файттың чемпионы болып тұр. Ол айтты, келесі жарысқа мен келем, дайындалам. Екеуім осы жерде көруге өте қуанышты болам. Рахмет сіздерге. Намат лигадан атымыздан осындай сыйлық. Құрметті ханымдар мен мырзалар, естеріңізге сала кетейік. Жол құрылыс техникасы саласындағы сенімді серіктесіміз Байқоңыр Machinery Company. Байқоңыр Machinery Company сіздің жетістігіңіздің сенімді серіктесі. Олай болса, біз әрі қарай жалғастырамыз. Келесі палуандарды ортаға шақыруға рұқсат етіңіздер. Қызыл бұрышта қарсы алыңыздар. Антон Савенко! И следующая схватка. Антон Савенко на ваших экранах. Ему 26 лет, вес составляет 118 килограмм и рост 193. Представитель греко-римской борьбы, мастер спорта по этому виду спорта, чемпион республики, чемпион, призер Азии и призер мира. В первой схватке он боролся с Сейлхан Булатбеком, представителем грэпплинга, и выиграл его в экстра-раунде амплитудным, красивым броском. Да, это была хорошая схватка, но Сейлхан Булатбек был 77 килограммов. Тем не менее, был очень опасен, и Антон Савенко буквально выжил. Как он учился, обучался именно в зале КТТ, грэпплингу за 1 месяц, это очень такая большая, ну, думаю, он поднялся на большой уровень. Если бы он занимался бы грэпплингом год, то однозначно он был бы, может быть, чемпионом. Поэтому у Антона тоже сегодня будут такие зрелищные, думаю, броски. Это не так, что он вышел, наверное, в первой схватке проиграет кому-то там. Он составит многим проблемы тоже. Және оның қарсыласы кілемнің көк бұрышында өзінің күшіне, өзінің айласына сенімді маскадағы палуан қарсы алыңыздар. Ата келді! Сетов! Да, и красивым амплитудным броском закончил этот поединок. А сейчас на ваших экранах выходит Атакельды Есетов. Человек в маске, который бросил вызов всем представителям борьбы на пресс-конференции. Ему 22 года, вес 60 килограмм, рост составляет 175. Он представитель грэпплинга, мастер спорта международного класса, обладатель коричневого пояса, трехкратный чемпион чемпионата мира, четырехкратный чемпион республики и чемпион Кубка мира, титулованный грэпплер против титулованного греко-римского борца. Мне понравился его дух. Он 60 килограмм, самый маленький борец среди всех 30 борцов. Барынша мерзімнен бұрын жеңу, 3 раундқа бармау, план бойынша. 3 раунд болса маған ауыр болады. Шамаға келгенше, бірінші, екінші раундта аяқтау. Нет, это не задело, на лице появилась у него сразу улыбка. Я ему сказал только одно. Все в твоих руках, ковер покажет. Ну и так в шутку сказал, чем меньше тубочка, чем дальше летит. Сонымен ханымдар мен мырзалар, қос палуанмен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Қызыл бұрышта
Қазақстанның және әлемнің грек-рим күресінен чемпионы, Азия чемпионатының жүлдегері 115 келі салмақтағы бұл спортшы күрес әлемінде өте танымал. Оның тәжірибесі мен күш-жігері қарсыластарынан кем түспейді. Қарсы алыңыздар, Антон Савенко! Және оның қарсыласы кілеңнің көк бұрышында грэпплингтен әлем чемпионы, қоңыр белбеудің иесі 66 келі салмақтағы бұл спортшы өз қарсыластарын кез келген әдіспен жеңуге қабілетті. Баспасөз конференциясындағы сөздерін дәлелдеуге келіп отқан маскадағы палуанды қарсы ал, қазақ елі! Атакелді Есетов! Рефери Аңсар Мэлс. Не болса да қызық болайын деп тұр, себебі 120 келі және 60 келі. Осыған дейінгі Савенконың қарсыласы да дәл осы Сейілхан Болатбек болатын, ол 77 келіде өнер көрсетсе, ал қазір енді одан да жеңілірек Атакелді Есетов шығып отыр. Қалай болар екен? Қазір енді Антон ашуланып Атакелді Есетовті алаңның сыртына лақтырды. Разница между борцами 50 килограмм. Человек в маске Атакелді Есетов заявил на пресс-конференции, что он одержит победу. Давайте поддержим всех борцов. Я думаю, Антон Савенко сделал определенные выводы после своей первой схватки. Да, подсказывает ему, что с первого раунда не нужно сразу тратить свои силы. Я думаю, тактика остается прежней у борца греко-римского стиля. Нужно максимально выжать. Аяғын алды қазір. Да, за вторую ногу и пытается сделать болевой на ногу Атакелді Есетов. Ыңғай келер ме екен бірақ оған? Аяқ өте жуан. Да, очень тяжело будет сейчас вытащить ногу и сделать на нее прием. Потому что вес одной ноги, наверное, как полвеса самого соперника. Кез келген жігіттің үйінде ата-анасы қонаққа кеткен кезде ағасы мен інісі осындай көріністе болады. Да, схватка двух братьев младшего и старшего. Міндетті түрде осылай болады. Және қазір сол бір оқиға қайталанып қалмаса болғаны. Пытается сделать сейчас. Мықты қазір Атакелді Есетов қарсыластық білдіріп жатыр шын мәнісінде. Және аяққа ауырту әдісі. Да, пытается сейчас сделать болевой прием на ногу Атакелді Есетов. Да, ведут по времени сейчас Атакелді. Подсказывают, что осталось 3 минуты. И напоминаем правило, что здесь submission only первые 2 раунда. Третий в случае, если пытается сделать американу сейчас Антон Савенко, но при этом отдает сейчас ногу. На скрутку пятки может отдать. Вот, отдает на скрутку пятки. И сможет ли перетерпеть Антон Савенко? Теперь идет на ущемление. На изгиб колена, да, но... Сәл қалды. Да, чуть-чуть осталось, да, и видно, что физически Антон Савенко очень сильный и не дает просто так свои конечности на болевые приемы. Выбирается сейчас, но нога все равно осталась в тисках у Атакелді. Жарайсың Атакелді Есетов. Шын мәнісінде қазір аяғын қайратын болса, онда бұл күннің ең үлкен сенсациясы болады. Және маскадағы жауынгер да, пройдет дальше и өзінің ең ауыр қарсыласын жеңуге жақын. Да. Вот эта вот схватка очень интересная. Очень интересная тем, что Атакелді очень опасен сейчас на спине, очень опасен в приемы, но физическая сила Антона Савенко просто не дает ничего сделать, не дает. 1,5 минуты осталось.
Да, прихватывает сейчас Антон Савенко своего соперника. Егер қазір Атакелді Есетовтың туыстары осы видеоны көретін болса, бұл спорт және Атакелді қай спортқа келе жатқанын түсінді деп ескерте салайық, себебі. Да, все бойцы заранее были уведомлены о формате соревнования, о том, что им может попасться соперник намного тяжелее их. Это спорт, это формат этого соревнования, и каждый соперник осознавал, на что он идет и что его ждет в рамках этого соревнования. Поэтому не думайте, что здесь большой парень бьет маленького. Еңгезердей жігіт қазір терідей еліп жатыр деп ойламаңыздар. Сәл қалғанда жаңа Атакелді Антонның аяғын қайырып тастауға сәл қалған болатын. Сондықтан оны да ескергеніміз жөн болар. Да, остается чуть больше 20 секунд до конца первого раунда. И я думаю, что Антон Савенко со своей работой справляется более чем хорошо. Да, пытается аяқты жабу керек ол үшін. Да, пытается абайлау керек. Спортмен қазір мойнын үзіп қойса, оны да ескеру керек. Да, главное не переборщить без каких-то супер резких движений, да. Бір раунд 5 минут бойы шыдады. Керемет. Первый раунд. Антон Савенко справляется хорошо. Перед Атакелды Есетовым стоит задача во втором раунде во что бы то ни стало сделать сабмишн и завершить этот поединок досрочно, так как в третьем раунде, я думаю, это уже стихия Антона Савенко, когда нужно будет сделать активные действия, забрать балл, тем самым одержать поединок. Дәл осы жерде көріп отқан көрермендердің көбісі Атакелдіге жанкүйер болатыны сөзсіз. Атакелді көпшіліктің қошеметіне лайық болып жатыр деп айтуға толыққанды негіз бар, себебі салмақ айырмашылығы өте үлкен. Қараңыздар, осы жерде аяғын қайырып тастағанда, онда шын мәнісінде ғажап дүние. Сәл қалды, сәл өкшесін шығарып алмағанда. Да, это был очень опасный момент, где Антон Савенко мог лишиться победы, но физическая сила просто запредельна у этого борца, и он не дал сделать здесь прием. Я ожидал то, что, как всегда, будет атака на мои ноги, на мои пятки. В данной ситуации на моей борцовке, так как грэпплеры привыкли бороться без обуви, а нашей борьбе без обуви никуда. Потому что всегда идет у нас борьба за место на ковре, и нужно выталкивать. Да, вот и Атакелды Есетов сейчас тоже настраивается. Угол помогает ему немножко прийти в себя. Осы өлеңді есе отырып, Атакелді есіне түсіріп, бапкердің айтқанын қайтадан ой елегінен өткізіп, жеңіске жетсе, Атакелді Ванда Месет деп айтуға болады. Да. Итак, начало второго раунда. Напоминаем, что во втором раунде нужно тоже максимально добиться. Отырып бастауға болмайды ғой. Я шаршады, оңай емес. Да, против человека, который в 2 раза тяжелее тебя, не так просто бороться, тем более, когда он весь первый раунд, все 5 минут был буквально на тебе. Бірақ Дидар күш атасын танымас деп жазылып тұр ғой. Күш атасын танымайды. Да. Осы жерде көрейік. Әділ әлі келген алып та жығады, шалып та жығады дейді. Сондықтан мен осы бір раундтың өзінде Атакелді Есетов Антон Савенкоға қарағанда қауіптірек болғандықтан бұл жеңіс Атакелді үшін. Екі сылбыр күрескен үшін екі жауынгерге де, екі балуанға да ескерту, бірақ 4 ескертуге жеткізбейді деп ойлаймыз. Қазір тағы да бір ескерту. Призывает к активности судья, напоминает о том, что борец грэпплинга получает замечание, потому что он без броска вниз уходит. Да, то есть, чтобы перейти в партер, нужно произвести бросок, нельзя просто сесть в open guard. Это является особенностью данных соревнований. Как и, в принципе, весь формат очень интересен для того, чтобы узнать, какой же стиль борьбы является самым сильным. И Манари Ролл пытается сделать Атакелды Есетов безуспешно. Проход в одну ногу. Да, и теперь всем весом Антон Савенко будет давить, будет максимально стараться не дать сделать сабмишн своему сопернику.
Да, словно плитой сейчас придавил Антон своего соперника, двумя руками обхватил. Что же предпримет сейчас Атакильда Есетов? Какие попытки выбраться из данной ситуации он предпримет? Да, сейчас идет отчет времени. Если в течение 20 секунд соперник в красном углу не предпримет определенных действий, он получит второе замечание. Подсказывают, что нужна позиция шин-ту-шин. Шин-ту-шин — это позиция, когда голень к голени. Слышим мы, как все подсказывают сейчас Атакильды Есетова разного рода подсказки для того, чтобы осуществить сабмишн. Уақыттың қанша қалғанын білу үшін біз 2 минуты ровно остается. Ал жалпы бұл жақтағы көріністің барлығын Асхат Зулқарнайн жауып тұрғаннан кейін Видимо, что доктору очень интересно, что же происходит внутри. Алаңдап тұр, Да, переживает. Атакелді үшін алаңдап тұр, себебі Одно движение может привести к тяжелой травме и с учетом веса данных соперников. Поэтому, да, здесь доктору нужно быть Если очень 4 внимательным. замечания, борец получает дисквалификацию. Да, пытается сейчас сделать, по крайней мере, да, пытался сделать сейчас гильотину. Да, но я думаю, у Антона Савенко гильотина получится чисто на физической силе, даже не особо, если с технической точки зрения она будет неправильной, но чисто за счет физической силы он сможет задушить Атакильда Есетова. И буквально минута остается до экстра раунда. Мыжып жатыр қазір бүкіл денесімен. Просто давит всем своим весом Антон Савенко, и он становится ближе к экстра-раунду, именно к тому раунду, где он будет сильнее. Но сейчас у Антона Савенко 3 замечания, и в случае получения 4-го замечания он может лишиться. Бросок в исполнении Антона Савенко, да. Угол просит еще кинуть. Угол просит еще раз произвести определенную атаку. Получится ли? 10 секунд остается. Точнее, вот сейчас 10 секунд остается до конца 2-го раунда. И в случае того, если не произойдет сабмишн, или если Антон Савенко не получит последнее замечание, то будет экстра раунд. Және осы көрініс екінші мәрте қайталанып жатыр. Тағы да 10 минуттан күресіп шықты. Енді тағы да сондай амплитудалық бір әдіс көреміз бе деген ой туындайды менде. Да, снова во второй схватке Антон Савенко буквально, ну, не знаю, можно ли это назвать выживанием, но он справляется с 2 грэплерами, очень хорошими, сильными грэплерами. Единственное преимущество Антона Савенко — это сейчас вес, благодаря которому, и ну не только вес, и физическая сила, благодаря которому он смог. Өйткені осыған дейінгі грек-рим майталмандарының көбісі ұтылып қалып та жатты ғой. Так как в 2 раундах была ничья, 3-й раунд сейчас определит победителя. Здесь без времени до броска. Кто сейчас победит? Борец греко-римского стиля весом 120 килограмм или грэплер весом 65 килограмм? Да, Махсат Кикимов сейчас задается вопросом, кто победит в экстра-раунде, но я думаю, у многих не возникает данный вопрос, потому что здесь борьба до балла, до активного действия, и тут налицо преимущество Антона Савенко. Немножко было неудобно, почему? Потому что он меньше, и, грубо говоря, я был со стороны ног, и я дотягивался до кимуры, то есть я был не сбоку, а я был внизу, возле его ног, и мне приходилось... Он меня растягивал, во-первых, и мне приходилось тянуться, и поэтому у меня не получилось его дожать.
осыдан кейін бұл үшінші жартылай финалистер. Сонымен үшінші Осыдан кейін төртінші Очень быстро. Антон Савенко забирает свой победный балл. Поздравляем Антона Савенко с прохождением в следующий круг. Он становится ближе к 10 миллионам. И да, надеюсь, что у Атакельды, если этого нету травм, тяжело очень сейчас он поднимается. Атакелді Есетовке бонус берсе де жарасады. Өйткені 120 келі грек-рим стиліндегі Майталманға қарсы күресіп берді. Согласен, но это все в рамках правил. Сонымен қандар мен мырзалар үшінші экстра раундта жеңіске жеткен қызыл бұрыш Антон Савенко! Антон, ты в сегодняшнем вечере остался один из борцов греко-римского стиля. Но ты сегодня показал мастер-класс. Ты боролся против самого топового грэплера нашего. Несмотря на то, что у него вес 65 килограмм, но он сказал, что выйдет на намат в рестлинг. И ты, как знаешь, он на пресс-конференции заявил, что он одержит победу. Он был претендентом. Как получилось, что ты выиграл? В первую очередь хочу поблагодарить Атакельды. Он настоящий красавчик, мужчина, который не побоялся и вышел на этот татами показать свой стиль борьбы, отстоять свой стиль борьбы, грэплинг. Сказать, что прошлая схватка, либо нынешняя схватка, я не скажу, что они были слабые. Да, оппоненты были весом меньше меня, но, как вы видели, они дошли до третьего раунда. То есть они дошли до моей борьбы. И там уже им было тяжеловато. Сейчас посмотрим, что будет дальше, ведь это еще не конец этой лиги, этих соревнований. Впереди еще ждут 3 схватки, которые нужно выиграть, чтобы забрать эти несчастные 10 миллионов. Деньги – это такая участь у нас в нашем мире, которая на самом деле ничего не стоит. Я уверен, что здесь борцы пришли не только за деньгами, а доказать, что их стиль борьбы лучше и что они лучшие в этом стиле. Еще раз говорю, поблагодарю своих зрителей, кто пришел за меня болеть, за других борцов. Только уважение. Всем спасибо, всем удачи. Ассаламу алейкум. Еще один вопрос. Тебя внизу ждет следующий поединок. Сейчас они определятся. Это борец из вольного стиля Алишер Ергали. Как вы знаете, он участник Олимпиады Парижа 2024. Он сейчас сразится с Русланом Безиевым. Какие у тебя предположения? Кто одержит в этой схватке победу? И если кто-то из них выйдет, готов ли ты с ними сразиться? Конечно, я готов сразиться с ними. Не буду говорить, кто выиграет, так как они оба считаются моими братьями. Скажу только так. Либо третья схватка у меня будет с грэплером, либо с вольником. Все. Поздравляю, можете подготавливаться. Где-то у него получилось, но, как говорится, физухи его не хватило, силы. Как я с самого первого дня говорил, что сила – это все, и что грэплерам, которые меньше вдвойне меня, будет тяжело что-то сделать. Атакелді, мен жаңағы айтқандай, Сейілхан күресті грэплинг атынан 70 килограмм, сен күресіп атсың 60 килограмм. Мына жерге шыққаның өзі, ол жеңіс, ол батырлық. Мен қанша грэплер басқаларға да айтқан осы күресіндер, бірақ енді саған жол берді бүгін. Сен пресс-конференцияда болған кезде айттың осы жеңіске жетемін деп. Не болды, не жетпей қалды? Ассаламу алейкум. Көріп тұрғанда енді барымыз салдық енді. Травмам бар, анау мынау деп айта алмаймыз, өйтіп ақтай алмаймыз. Сол, амалын жасадық, болмады. Рахмет сізге. Шын айтсам, бір апта бұрын бізде жарыс болған. Біз жарыста бәріміз қатысқанбыз, батыр болды. Сол жерде жарыстың кезінде Атакелдің аяғын біреу қайыр жіберген, қазір ісіп тұр. Мүмкін сол болған шығар. Иә. Жарайды, Намат Лигінің атынан сізге сыйлық.
келесі Номад рестлингте сені күтеміз. Жеңіске жетеді деп ойлаймын. План бойынша негізі екінші раундтан асырмау керек болған. Бірінші раундта аяғынан тартып жатқан кезде хруст болды, и мен ойладым уже. Все уже беріледі деп та. И сол моментте мен кішкене тоқтап қалдым да уже ана хрусттан кейін. Уже соға шығар деп. И момент шығып кетеді, блин. Он смог удивить, но против такого борца, как Антон Савенко, который весит 120 килограмм, конечно, это трудно его засабмитить в первых 2 раундах. Выражаем большую благодарность Нурбанк за содействие и партнерство. Нурбанк – это банк с 30-летней историей, предлагающий полный спектр финансовых продуктов и услуг по бизнесу и населению, помогая им реализовать свои мечты и двигаться к новым высотам. Партнерские отношения, уважение и индивидуальный подход – это ценности, которые для Нурбанк всегда на первом месте. Итак, друзья, и прямо сейчас состоится заключительная схватка сегодняшнего Гран-при. И первым на арену приглашается Руслан Безиев. Ну что, на ваших экранах Руслан Безиев, представитель ММА из города Астана. Ему 25 лет, 90 килограмм веса и рост 192 сантиметра, чемпион Республики Астан. Профи-рекорд составляет 4-0. Чемпион Азии по грэпплингу по версии АИГА. Чемпион мира по грэпплингу по версии UWW или UVV. Первый поединок закончил досрочно против Талгата Жиентаева, представителя греко-римской борьбы. Очень сильный боец ММА. У него рекорд 4-0. Он идет непобежденным. И, возможно, даже дойдет до финала, я не знаю. Встречайте на арене его соперник Алишер Ергали. Его соперник Алишер Ергали, гордость республики, чемпион Казахстана по вольной борьбе, участник Олимпийских игр в Париже, чемпион Азии. Алишеру Ергали 25 лет, вес составляет 110 килограмм, рост 185, он представитель города Жамбул. Интересная схватка, очень интересная схватка. Ондай қатты дайынмын деп айта алмаймын, бірақ қазір кілемді көреміз дайындығымызды. Бұған дейін тыңғылықты қатты дайындалмадық, енді особо тез болып кетті барлығы. Друзья, настало время познакомить вас с борцами. Красный угол. Он чемпион Казахстана по ММА, который идет на серии без поражений. И для него победа – это всегда цель. Поприветствуйте, Руслан Безиев! Внимание, его соперник. Он чемпион Азии и участник Олимпийских игр 2024 года. Спортсмен весом 110 килограмм, ровно чья сила и опыт делают его грозным соперником. Поприветствуйте, Алишер Ергали! Мы желаем спортсменам удачи. Ваш рефери на арене Ансар Мелс. Сонымен құрметті көрермендер, тартысты бәсеке. Алишер Ергали еркін күрестен Қазақстан чемпионы, Олимпиада ойындарының қатысушысы. Өте тартысты бәсеке күтеміз, себебі ММА және оның қарсыласы еркін күрес бұл тұста. Білесіздер, жекпе-жектің алдында айтқан болатын, мен кім жеңсе де мен ештеңеден ұтылмаймын деді, себебі Внимание, первый
раунд. Менің күресім ол бөлек дегендей әңгіме айтқан болатын. Безиев, Руслан 25 жаста. Екеуі де 25 жаста. Айқай 25, Пай-Пай 25. Да, соперники являются ровесниками, но у Алишера Ергали большой бэкграунд за спиной по вольной борьбе. Действительно, принять участие в Олимпийских играх – это большое достижение. И попасть туда – это тоже такое большое достижение. И очень рад, что наши участники Олимпиады не боятся попробовать свои силы в таком формате. Прихватывает ногу сейчас Руслан Безиев. Нет. Нужно быть здесь аккуратным. Алишеру Ергали нужно быть аккуратным. Нужно держать руки поближе к себе, чтобы сейчас не закрылся треугольник или Руслан Безиев не вышел на армбар. Грузит сейчас ноги Алишер. Ал көрейікші, еркін күрес және ММА күресі екеуі екі түрлі де дейді ғой. Осы жерде дәлелденеді қазір. Спорттық күрес немесе ММА. Да, но тут нужно маленькую поправку дать, что баллов нету. Ұпай жоқ. Егер ұпаймен болса, Алишер Ергали уже бы давно выиграл. Ұпай бермей, тушеге бас тастайды. Да. Опасная ситуация сейчас. Пытается выйти на армбар Руслан Безиев. Вытягивает руку. Да. Красиво выходит из опасной ситуации Алишер Ергали. Рус, вот то же самое делаешь, понял? Да, грузит сейчас Алишер. Вот сейчас треугольник будет. Затяни руку, затяни руку, затяни руку. Вот, закрывай треугольник, сейчас. Подсказываю, что нужно закрыть треугольник, но не получается у Руслана. Контролит сейчас Алишер Ергали. Давит плечом на челюсть. Әзірге енді бақылау жақсы. Және жаңағы сәтте қолға ауырту әдісіне қарымта шабуылда Алишер жақсы жасай білді. Очень красиво, да, пробежался, так и забрал. Мне сразу вспоминается бушидо, когда там был, помните, Зангиев такой, когда его брали на армбар, он вставал на мостик и пробегал. И тем самым вытаскивал свою руку. Здесь было что-то подобное, но... Немесе Гарри Олбрайт секілді шығып кетуі де мүмкін. Ол баяғы бушидо, біздің кезіміздегі болатын бушидо. Ал қазір Такада мен Гарри Олбрайттың жекпе-жегіне ұқсас. Кстати, чем-то похоже. Наверное, күрес және ММА. Да, да. С единственным различием, что здесь нельзя бить руками и ногами. Және бұл қойылым емес қой оның жанында. Ол таза қойылым. Дайындалады спортшылар алдын ала. Ал Алишер қазір да, сейчас жабысып қалу керек дейді. Кеннеди жабысып қалу керек. На самом деле правильно Да, сейчас тут делает болевой прием. Болды. Алишер Ергали сдается. Мне кажется, Алишер Ергали сам не понял, как закрыли удушку на его шее. И Руслан Безиев. Классный прием в исполнении Руслана Безиева, да. Все-таки правило немножко, не немножко, очень сильно для грэпплеров. Огромное уважение Алишеру Ергали, что пришел и попробовал свои силы, невзирая на свои регалии. Внимание, друзья! Схватка была остановлена в первом раунде на 3 минуте 33 секунде. Удушающим приемом баги чоук победу одержал Руслан Безиев! Руслан, у тебя первая встреча была сильнейшим борцом греко-римского стиля. Он является мастером спорта по 13 видам спорта. Ты одержал победу досрочно. Сейчас ты встретился с нашим борцом вольного стиля. Его все знают, он наш герой. Он в этом году представлял честь нашей страны. Вообще, как у тебя было по плану? Все ли ты рассчитывал на то, что ты выиграешь именно в первом раунде?
Ассаламу алейкум еще раз всем. Ну, такого нету, рассчитывать там в первом раунде выиграть или во втором. Просто я знал, что если я досрочно не выиграю, то в третьем периоде мне делать нечего, так как мой соперник, участник Олимпийских игр, чемпион Азии, действующий чемпион Казахстана. Поэтому я знал, если я болевой не сделаю, то я уже в третьем раунде не выиграю. Спасибо тебе. Ну, тебя сейчас ждет Антон Савенко. Как ты настроен на него? Ну, как настроен? Так же, как и на всех других соперников, с которыми я боролся. Мне надо выйти, выиграть досрочно и с победой уехать домой сегодня. Поздравляем тебя еще раз. Можешь подготавливаться на следующую схватку. Алишер, бүгін қатысқаныңыз үшін көп рахмет сізге. Алла разы болсын. Осы керемет сайыста Номад рестлингке Алишер Ерғалиннің өзі қатысқаны біз өзінің лигамызға өте үлкен құрмет. Бірақ енді Руслан Безиевті баяғыдан білесіз. Қалай вообще жалпы алдында күрескенсің ба? Жеңіске қалай жетем деп ойлағансың? Ассалаумағалейкум баршаңызға. Енді бұл біз үшін жаңа спорт, бірінші рет қатысып тұрмыз. Ыңғайсыз, шынымды айтсам, білмейміз правиланы қатты. Вроде ұстап жатсың дұрыс, бірақ өзің қылқым қаласың да. Жалпы Русланды танимыз ғой бұрыннан бері. Жақсы араласамыз бірге. Оған сәттілік тілеймін, осы жарыста чемпион болуына, Алла қаласа. А так бәрі жақсы, нормально. Жалпы келесі жылы өтетін Номад рестлинг екінші турниріне қатысуға дайынсыз ба? Енді жалпы бұл турнирге аса қатты дұрыс дайындалмадық та вообще. Бәрі жақын болды, тығыз болды уақыт. Егер ол турнир болатын болса, алдын ала дайындалатын болсақ, ол жарыста чемпион болуға болатынына сенемін. Мен де 100% сенімдімін. Келесі турнир сізді көруге өте қуанышты боламын. Біздің Номад лигінің атымыздан осындай сыйлық. По идее, Алишер Ерғалидің күрескені надо. Өйткені кішкене чуть-чуть позицияны сезіп үйренсе, по идее, Алишер Ерғали тоже мықты грэплер болады. Остались только самые лучшие. Все были лучшие, но остались самые лучшие из лучших. Поэтому здесь кого-то выделить, это оскорбить какого-то борца. Я, конечно, не хочу этого делать. Да, и вот повтор на ваших экранах, каким именно приемом Руслан Израилов задушил Алишера Ерғали. Ой, прошу прощения, Руслан Безиев задушил Алишера Ерғали. И я думаю, да, здесь все момент подготовки. Немножко адаптироваться к данным правилам, чтобы показать конкурирующий поединок, потому что Алишер Ерғали в других аспектах никак не уступал. Поэтому будем ждать, что борцы греко-римского стиля и вольного стиля будут адаптироваться именно к этим правилам и выходить уже на 100% вооружены. Құрметті ханымдар мен мырзалар, парламент мәжілісінің депутаты, Республика партиясының төрағасы Қожаназаров Айдарбек Асанұлына біздің турнирімізға басты қолдау көрсеткен үшін өз алғысымызды білдіреміз. Ну вот, дорогие зрители, еще один незабываемый вечер борьбы подошел к концу. Сонымен құрметті көрермендер, тағы бір ерекше күрес кеші өз мәресіне жетті. Бүгінгі айқастардың әрбір сәті сіздерді таңғалдырды деп ойлаймыз. Үлкен жүлде үшін күрес бұрынғыдан да қызықты болмақ. Келесі бөлімде жүздескенше бұл Номад рестлинг. Не пропустите следующий выпуск Номад рестлинг. Впереди схватки, которые будут определять лучших из лучших. До скорого!